Екібастұз өңіріндегі ауылдық елді мекендерде қараусыз жүрген төрт түлік малды қамайтын 14 айып тұрағы жұмыс істейді. Жыл басынан бері полиция қызметкерлері қараусыз қалған 900 үй жануарын қамап, 56 адамға айыппұл салған. Алайда айыппұл салды екен деп айылын жиғандар аз. Мәселен, өткен демалыс күндері Екібастұз Маесекі станциясы аумағындағы жолда Audi 80 автокөлігін тізгіндеген 34 жастағы жүргізуші жылқы малын қағып, жол апатына ұшыраған. Жылқының иесі табылды. Малын қараусыз жіберген мал иесі 408-ші баптың 1-ші бөлімі бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Сондай-ақ көлік құралының иесі материалдық залалды өтеу үшін жол апатына себепкер болған жануардың иесінің үстінен азаматтық тәртіппен сотқа арыз беруіне құқысы бар. Жыл басынан бері қараусыз жайылған малдың қатысуымен 4 жол көлік оқиғасы болған. Соның салдарынан бір адам көз жұмып, 7 адам дене жарақатын алған. Жителям хотелось бы сказать, чтобы были өңір тұрғындарына әсіресе кешке таман жолда абай болуларын өтінеміз. Ал қой, жылқы, сиырын бос жібергендердің өздерімен тәртіп сақшылары тікелей жұмыстар жүргізуде. Яғни түсіндірмелік жұмыстар жүргізіліп, тәртіп бұзғандары тіркеліп, тиісінше айыппұлдар салынуда. Мал баққанды ғана емес, қадағалауды да қажет етеді. Сондықтан тәртіп сақшылары жолдарда малдың кесірінен болатын көлік апаттары көбейгендіктен темір тұлпар иелеріне сақ болуға, ал мал иелеріне төрт түлікке ие болуға шақырады. Себебі бағусыз жүрген жануарлар жол бойына шығып кетіп, көлік астына түсіп жататын жағдайлар жиілеген.